Енді осы және өзге де жаңалықтары жөнінде толығырақ. Қордағы триллиондар текке кетіп жатқан жоқ. Ұлттық банк төрағасы бірыңғай зейнетақы қорындағы ақша үшін азаматтарға еш алаңдамауға кеңес берді. Данияр Ақышевтің айтуынша, жұрттың қартайғанда қажет болады деп жиған теңгелері үкімет сенім артқан банктер мен ірі жобаларды қаржыландыруға жұмсалуда. Сохранность пенсионных накоплений гарантируется государством. Халыққа түсіндіріңіздерші, бірыңғай зейнетақы қорындағы әр тыйынға мемлекет тікелей жауап береді. Бұл талап заңда да жазылған. Сондықтан қобалжуға еш негіз жоқ. Сондай-ақ бас банкир қордағы қаржының қайда бөлінгенін және одан түскен пайда туралы ақпаратты тұрақты жариялаймыз деп сендіріп отыр. Бұған дейін президент зейнетақы қорындағы триллиондарды екінші деңгейлі банктерге беріп, шағын және орта бизнесті несиелендіруді тапсырған еді. Ал қалғанын шетелден құнды қағаз сатып алуға, ауыл шаруашылығы саласына арналған өндіріс орындарын ашуға жұмсалу тиіс болатын. Бірақ Ақышевтің айтуынша, еліміздегі екінші деңгейлі банктер зейнетақы қорындағы қаржыға аса құмартып отырған жоқ. 15 банк небәрі 112 миллиард сұрапты. Есесіне қордың 15 миллиард теңгесі Экспо көрмесі аумағынан тұрғын үйлер мен сауда орталықтарын тұрғызуға жұмсалмақшы.